Алматыда шіріген ағаш құлап су жаңа көліктің тасталқанын шығарды. Алып қарағаштың кесірінен қаланың қақ ортасындағы жолда қозғалыс бірнеше сағатқа тоқтаған. Ал бір ажалдан қалған көлік иесі қаладағы ағаш атаулыға жауапты мекемені сотқа бермекші. Я бы не выжила бы там. Кто за это будет отвечать? А если бы я умерла бы сегодня? Қалдаяқов көшесінің бойында тұрған ағаш тапатал түсте ешкім күтпеген жерден түбімен қопарылып түскен. Ақ ұлпаның салмағын көтер алмады дейтіндей қалада қар қалың түспеген. Келіншек жұмысқа келгенде көлігін күнде осы жол жиегіндегі тұраққа қойып жүріпті. Жап жаңа Kia автокөлігі жапырылып қалған. Өзі кеңседе отырып аман қалды. Енді сол маңдағы тұрғындар өзгере тізіп тұрған ағаштардың қурағанын айтып құлап кетуінен қорқады. Бұл ағаштың тамыры шығып, құрғап кеткен. Механикалық және антропогендік ықпал болмағандығы анықталды. Қазіргі кезде ағашты төтенше жағдай органдарымен мердігер ұйым өз күштерімен оқиға орнынан алып тастады. Құлаған ағаштың жанындағы өсіп тұрған жасыл желектердің жағдайын тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр.